Қайырлы күн, үшінші сынып оқушылары. Бүгін біз сіздермен математика пәнін бастаймыз. 64-ші сабақ, тақырыбымыз есептер шығару. Яғни бүгін қайталау сабағын өтеміз. Олай болса, балалар, оқулық пен жұмыс 27-ші беттегі бірінші тапсырмаға қараймыз. Бірінші тапсырмада бізге осындай үш мұз айдынының суретін көрсеткен. Біз соларды өсу реті бойынша орындаймыз. Яғни төменнен жоғарыға қарай орындаймыз. Сонда бұл жерде балалар, ең кішісі, яғни Алматы арена, жасанды мұз айдыны. Оның ауданы 600 квадрат метр. Бірінші суретте тұрған. Және екіншісі балалар, Алау жасанды мұз айдыны сарайы. Оның ауданы 700 квадрат метр. Ал және үшіншісі бәрімізге танымал. Бұл дүние жүзіндегі ең ірі жасанды мұз айдыны. Медеу мұз айдыны, оның ауданы 10000 квадрат метр. Жақсы, олай болса балалар оқулықтағы өзіндік жұмыс кестеге қараймыз. Біздерге ауданды беріп қойған белгілі 48 квадрат сантиметр, 45 квадрат сантиметр және 18 квадрат метр. Осы аудандар берілген, біз ұзындығы мен енін және осылай өзіміз қоямыз, өзіміз шығарамыз. Демек, балалар, ауданды табу үшін ұзындығы мен енін көбейтеміз. Келесі, оқушылар, сабағымызды әрі қарай жалғастырамыз. Мына тапсырмаларды қараймыз. Бірінші, сым орамынан 4 метр кесіп алынды. Бұл сымның барлық ұзындығының 3-тен 1 бөлігін құрайды. Сым орамының барлық ұзындығы қанша? Бұл балалар санды бөлігі арқылы табу. Яғни бізге 1 бөлігі белгілі. 1 бөлігі 4 метр. Бұл барлығының 3-тен 1 бөлігі. Осы жерде біз бөліміне көбейтіп, алымына бөлдік. Яғни барлығы 12 метр, соның кесіп алынғаны 4 метр балалар. Яғни 3-тен 1 бөлігі. Енді келесі, балалар, 7-ші есепте ұлдарға 6 жаңа жылдық костюм тігу үшін 12 метр мата жұмсалды. Бірінші, бір костюмге кеткен матаны анықтаймыз. Міне сондықтан да біз бірінші амалды балалар 12 мен 6-ны бөліп алдық. Сонда бір костюмге 2 метр мата кетсе, 8 костюм тігу үшін, демек 16 метр мата кетті. Бүгінгі сабағымыз осымен тәмамдалды, оқушылар, сау болыңыздар.